Бірінші Қарағанды телеарнасының эфирінде ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Армысыздар, алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қалай жүзеге асып жатыр? Ауылдық жерлердегі медицина мекемелері жаңа жүйені енгізуге дайын ба? Шаһарымызда пилоттық жобаның алғашқы нәтижелері шығарылды. Қарағандылықтар Союз МС-12 экипажын қарсы алды. Ғарыш кемесі кеше Жезқазғаннан 145 шақырым жерге қонды. Бүгін халықаралық жануарларды қорғау күні. Қараусыз далада қалған төрт аяқтыларға қамқорлық көрсететін қарағандылықтар күн сайын көбейіп келеді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қалай жүзеге асып жатыр? Ауылдық жерлердегі медицина мекемелері жаңа жүйені енгізуге дайын ба? Шаһарымызда міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу бойынша пилоттық жобаның алғашқы нәтижелері шығарылды. Жұмыс сапарымен келген Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев еліміздің барлық аймақтарының билік өкілдерімен кеңес өткізді. Сондай-ақ вице-министр бірқатар медициналық орталықты аралады. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізіледі. Осыған сай тұрғындар екі түрлі медициналық пакет бойынша көмек алады. Яғни келер жылы кепілдендірілген медициналық көмек және әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі жүреді. Соңғысы азаматтардың арнайы шотына жиналған қаржы есебінен жүзеге асырылады. Ал кепілдендірілген көмекті үкімет қаржыландырады. Тек жарна уақытылы төленуі тиіс. Бүгінгі таңда медициналық әлеуметтік сақтандыру қорында 213 миллиард теңге жиналды. Денсаулық сақтау министрінің айтуынша, бұл сома міндетті медициналық сақтандыру жүйесін іске қосудың қаржылық тұрақтылығын қамтамасыз ету үшін резервті құрайды. Бірінші пакетте үкімет жарналардан түскен қаржыны өз мойнына алады. Яғни үкімет 15 категория бойынша жарнаны өз төлеп отырады. Сондай-ақ барлық медициналық мекемелерде сақтандыру қорымен бірлесе жергілікті билік төлем терминалдарын орнату мәселесін қарастыруға жет. Бұл бір уақытта төлеуге және жүйеге кіруге мүмкіндік береді. Ал Қарағанды облысында 1-ші қыркүйектен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі шеңберінде қызмет көрсетіліп жатыр. Қазіргі уақытта аймақ бойынша бұл жүйеге 44 мыңнан астам адам тіркелмеген. Тағы бір өзекті мәселелердің бірі жұмыс берушілер төлем аудармайды. Сейчас по нашей области 7,6%. Қазір біздің өңірде жұмыс берушілер, яғни заңды тұлғалар 7,6% құрап отыр. Бұл дегеніміз 31 мыңның ішінде 2400 жұмыс беруші. Биылғы есеп бойынша төлемдерді не уақытылы, не болмаса мүлдем аудармаған. Халықтың мәртебесін өзектендіру, уақытылы төлемдерді аудару және ауылдық елді мекендерді цифрландыру. Елордалық қонақтар дәл осы үш мәселеге ерекше көңіл бөлді. Премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев халықпен тығыз жұмыс жасауды ескертті. Әсіресе ауылдық жерлерде түсіндіру жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Көп ауылдарда білмейді. Бірақ қазіргі үкімет басқа үкімет бар. Соны түсіндіріп айтуымыз керек. Қазіргі бұл баяғы заман емес. Ана барып тіркеліңіз, тіркелмесеңіз болмайды. Ол сол керек. Ауылдар жетіп көреді. Қарағанды облысындағы пилоттық жобаға келетін болсақ, барлық тәжірибе жинақталып, еліміздің өзге аймақтарына таратылатын болады. Бір айдың қорытындысы бойынша диагностикалық зерттеулердің қымбат түрлерін тұтынушылар айтарлықтай өскен. 16 көмегінің қол жетімділігі 38%-ға жақсарды. Бүгінгі күннің өзінде өңірде 4 орталық ашылған, тағы 7 мекемеде құрылыс жұмыстары жүріп жатыр. Соның бірі Лайфин 16 және Шипажай орталығы. Бүгін жұмыс сапарымен келген елордалық қонақтар аталмыш мекемеде де болып қайтты. Мұнда мүмкіндігі шектеулі балалар мен хирургиялық оталар жасатқан науқастар амбулаторлық қалпына келтіру емін алады. Орталықта 80-нен астам қызмет түрі көрсетіледі және 30 маман кеңес береді. Сондай-ақ мұнда канис терапия бағдарламасы бар. Жақын арада кішкентай пациенттерді ипотерапия арқылы емдеу үшін пони сатып алуды жоспарлап отыр. Коллектив наш тоже уже говорит, надо ипотерапию. Вот мы собираемся. Не собака, я могу похвастаться. Одним из первых в Казахстане ипотерапию внедряли мы. Начинали в Восточном Казахстане, продолжили Актюбинскую область, сейчас продолжаем в городе Нур-Султан. Здорово.
Жиын сонда премьер-министрдин орынбасары Бердибек Сапарбаев міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесін енгізу үшін медициналық ақпараттық жүйелердің аса маңызды екенін айтты және осы бағыттағы жұмысты күшейтуді тапсырды. Сондай-ақ облыс әкімі орынбасарларына ауылдардағы техникалық дайындықты толық шешу міндеттелді. Денсаулық сақтау министрлігі жыл соңына дейін пилоттық жобаның жұмысына мониторинг жасауды және анықталған мәселелерді шешуді жалғастыратын болады. Айжарқын Сисен, Аман Кужанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Тау-кен колледжінде индустрия 4.0 бағдарламасы бойынша STEM технологиялар атты халықаралық форум ұйымдастырылды. Онда білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов пен вице-премьер Бердібек Сапарбаев баяндама жасады. Жиынға Қазақстанның және Балтық елдерінің сала басшылары мен ғалымдары, жергілікті әкімдік пен өнер ұстаздары қатысты. Тау-кен колледжінде облыс әкімі Жеңіс Қасымбек пен вице-премьер Бердібек Сапарбаев пленарлық отырыс өткізді. Онда білім министрі Асхат Аймағамбет жекеменшік және мемлекеттік балабақшалардың бірдей деңгейде сапалы қолжетімді білім беруін реттеу мәселесін айтты. Сонымен бірге бастауыш сыныптарда ағылшын тілін оқытуды ата-аналардың еркінде қалдыру, ұстаздардың айлығын көтеру, еңбек нарығының қажеттілігіне сай үздіксіз білім беру сияқты бірнеше мәселені қарастырды. Енді қала және аудандық білім бөлімдерінің бюджетін бөлу облыстық білім басқармаларына қарайтын болды. Бізде әр білім бөлімі ол аудан қала әкіміне бағынышты. Сондықтан бізде мектептердің ремонтында да, мектептің жөндеу жұмысында да, жалпы кітапты біз жаңағындай сатып алсақ та, басқа барлық жұмыстарда бұл үлкен кедергі болып тұр. Мен енді аудан деңгейінде жұмыс істедім, облыс деңгейінде жұмыс істедім. Сондықтан өзіміздің басымыздан өткен бұл шаруа, сіздер көпсілеріңіз бұл мәселені білесіздер. Сондықтан осы шешім өте тиімді деп мен өзім санаймын. Вице-премьер Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, еліміздің экономикасына елеулі үлес қосып отырған Қарағанды облысына баса назар аударылуда. Қарағанды өңірі ертеден білім мен мәдениеттің отаны болған. Сондықтан да білімге қатысты шаралар көбіне осы өңірде өтеді. Бүгінде бюджеттің 45% осы әлеуметтік салаға бөлінеді. Біздер экономика деп, басқа деп ұлттық құндылықтарды ұмытпауымыз қажет. Жастарға білім мәдениетті ұлттық дәстүрге сай оқыту қажет дейді. 30 елдің дамуына енуіміз керек, тек қана біліммен емес. Ақыл менен, тәрбие менен, ой менен, омен де өйтпесек ол болмайды. Тек қана экономиядан кетсек, жаңағы айтқан құндылықтарымыздың барлығын жоғалтып алсақ, ертең басқалармен біз қалай сөйлесеміз? Біздің егер мәдениетіміз, тәрбиеміз төмен болса, былайша жалпы мен өкіметтің атынан сіздердің жасап атқан жұмыстарыңыз үшін үлкен рахмет айтамын. Халықаралық форумда мамандар STEM технологиялар, яғни жаратылыстану бағытындағы мәселелерді талқылады. Онда Германия мен Балтық елдерінің және отандық сала басшылары мен ғалымдар қатысты. Форум барысында аймақтық чемпионат ұйымдастырылды. Онда AgroSkills және JustSkills чемпионаты бойынша колледж бен мектептерден 100-ден астам үміткер сайысты. В рамках проведения данного чемпионата Чемпионат аясында 4 аланда агротехникалық және құрылыс колледж студенттер сайысады. Мұнда әр түрлі бағыт бойынша 4 аланда сайы жүргізіледі. AgroSkills бойынша студенттер, JustSkills мектеп оқушылары жарысқа түседі. Бұл форумда министрлер білім саласын талқылап, жаңа технологияларды енгізу жолын қарастырды. Сондай-ақ жас инженерлер өздерінің білімділігін көрсете білді. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар Союз МС-12 экипажын қарсы алды. Ғарыш кемесі кеше Жезқазғаннан 145 шақырым жерге қонды. Қалыптасқан дәстүр бойынша Сарыарқа әуежайында ғарыш сапарынан жерге оралғандарды облыс әкімі Жеңіс Қасымбек және Ресей, АқШ, Біріккен Араб Әмірліктері, аэроғарыш ведомстволарының өкілдері сән салтанатымен күтіп алды. Ғарышкерлер халықаралық ғарыш стансасынан Союз МС-12 кемесімен жерге аман-есен оралды. Олар ресейлік ғарышкер Алексей Овчинин, америкалық астронавт Ник Хейк және Біріккен Араб Әмірліктерінің тұңғыш ғарышкері Ғазза Әлмансури болатын. Құрметті ғарышкерлер, қонақжай қазақ жеріне қош келдіңіздер. Дәстүр бойынша ғарышкерлерді қарағандылықтар бірінші болып қарсы алады. Біз сіздерді халықаралық ғарыш стансасының 60 жылдық мерейтойымен құттықтаймыз. Сіздерге зор денсаулық және үйлеріңізге аман жетулеріңізге тілектеспіз.
Қонақтарды қарсы алу барысында қарағандылықтар шапан жапса, ресейліктер ұлттық кәдесиларын сыйлады. Бір қиындығы экипаж мүшелері ғарышта алтай болған. Ресей және Америка ғарышкері халықаралық ғарыш стансасынан ауырзың 15-ін жеткен. Ал алғаш рет араб еліне Хазз Әл-Мансури ғарыш стансасына 25-ші 42-те барған. Еліміздің алғашқы ғарышкері болғаныма өте қуаныштымын. Енді өзімнің тәжірибемді арабтың менен кейін ұшатын өзге де ғарышкерлермен бөлісемін деп ойлаймын. Халықаралық ғарыш стансасынан алғаш жерді көргендегі сезімімді айтып жеткізу мүмкін емес. Ол жерде адамның тынысы тарылады екен. Дегенмен онда әлі де біраз қалып жұмыс істегім келді. Союз мысы 12 халықаралық ғарыш стансасында болғанда ғарышкерлер жүк корабльдерін қабылдап, Союз мысы 13, Союз мысы 15 әуе кемелердің экипаж мүшелерімен кездескен, сонымен қатар робот Федормен жұмыс істеген. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда дауылпаз ақын Қасым Аманжолов атындағы дүниеге келер әлі талай Қасым республикалық мүшәйрасының марапаттау шарасы өтті. Байқауға өлеңге таласы бар 42 үміткер шығармаларын жіберген. Қазылар алқасы соның ішінен 15 үміткерді іріктеп алып, жүлдегер атанды. Шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды экономикалық университетінде өтті. Перезатта болама деп пенделік, құрбандыққа бізде бірге сенбедік. Төбемізден төнген бұлтқа қарамай өлеңіз. Осылайша ақынға жырын арнаған Айзада Рахымжанова 10 жасынан өлең жазып, облыстық байқауларда жүлделі орындарға ие болып жүр. Республикалық байқауда өзін бір сынап көрсем дейді. Осыған дейін өткізіліп келген облыстық мүшәйраға өңірдегі 300-ге жуық қалам иелері қатысқан. Үміткерлердің шекті жасы 14 пен 40 жас аралығында. Бұрын я, бірнеше мәрте осы мүшәйраға қатысқан болатын, облыстық деңгейде жүлделі орындарға ие болған болатынмын. Бұл республикалық деңгейде болғандықтан тағы да өзімнің бағымды сынап көріп атырмын. Мемлекеттік тілдің қолданыс аясын кеңейту мақсатында ұйымдастырылған шара еркін елдің жарқын жетістіктерін жеткізді. Дауылпаз ақынның шығармашылығын насихаттау барысында Қасымның ізін басқан ақындарға жыл сайын осындай мүмкіндіктер туатынын айтады ұйымдастырушылар. Мүшәйраның енді басты өткізілуі өзіміздің белгілі жерлесіміз Дауылпаз ақын Қасым Аманжоловтың әрине шығармашылығын насихаттау, сол арқылы біздің жастардың санасын жаңғырту болып саналады. Ережеге сай үміткерлер Қасым Аманжоловқа Әбіш Кекілбаевқа арнау және еркін тақырыпқа барлығы үш өлеңнен ұсынған болатын. Әділ қазылар алқасы шығармаларда тақырыптардың ашылуын, өлеңдердің көркемдік сапасын ескеріп, жүлдегерлерді анықтады. Дүниеге келер әлі талай Қасым атты мүшәйрада ақындар арнайы дипломдар және ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Айнұр Шалғынбай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алдағы жексенбі күні Нью-Йорк қаласында орта салмақтағы IBF және IBO тұжырымдары бойынша қос белбеу үшін бокс жекпе-жек өтеді. Чемпиондық атақты қарағандылық кәсіпқой боксшы Геннадий Головкин мен украиналық Сергей Деревянченко сарапқа салады. 3 қазан күні қос спортшының қатысуымен бәсеке алдындағы баспасөз жиыны өтті. Головкин мен Деревянченко қос тұжырым бойынша чемпиондық атақты сарапқа салады. IBF белбеуі осыған дейін мексикалық Сауль Альвареске тиесілі болған еді. Алайда кәсіпқой бокс ұйымы Сергей Деревянченко мен жекпе-жек мерзімі бойынша келісімге келе алмаған мексикалықтан белбеуді тартып алған болатын. Баспасөз жиынында тілшілер мен жанкүйерлердің алдына шыққан украиналық спортшы барлығына сенбі күні рок-н-ролға дайын болыңыздар деп мәлімдеме жасады. Мне очень приятно находиться. Мен үшін аты аңызға айналған Madison Square Garden аренасында жекпе-жек өткізу үлкен мәртебе. Өте қуаныштымын. Мен тамаша жаттығу лагерін өткіздім. Командамен бірге жақсы жұмыс жасадық. Дайындығымыз өте жоғары. Осы сенбі күні мен әлемді таң қалдыруға дайынмын. Saturday night ready for rock and roll. Өз кезегінде Геннадий Головкинде жанкүйерлердің делебесін қоздырып қойды. Алдағы бокс кешінде естен кетпес шоу сыйлаймын деген жерлесіміз көпшіліктің жекпе-жекке назар аударуын сұрады. I'm so happy, really. So happy because, you know, just great boxing time is coming.
Мен өте қуаныштымын. Бізді өте керемет жекпе-жек күтіп тұр. Қарсыласымның командасы мықты, үлкен, әрі барлығы сақадай сай. Бокс спортына және маған қолдау көрсететін барлық азаматтарға алғыс айтқым келеді. Әріптестеріме, демеушілеріме де рахмет. Мен дайынмын және үлкен тебіреніс үстіндемін. Біз бұл бәсекеге үлкен дайындықпен келдік. Егер нағыз шайқас көргілеріңіз келсе, осы сенбі күні біздің жекпе-жекті өткізіп алмаңыздар. Баспасөз жиынының соңында әдеттегідей көз түйістіру рәсімі болды. Бокс кешін отандық телеарналар жексенбі күні таңғы сағат 6-дан бастап тікелей эфирде көрсете бастайды. Айта кету керек, бұл күні тағы бір қазақстандық Али Ахмедов Madison Square Garden аренасында кезекті кездесуін өткізеді. Оның осы жолғы қарсыласы американдық былғары қолғап шебері Эндрю Эрнандес. Бүгін халықаралық жануарларды қорғау күні. Біздің шаһарда да үй жануарларын жақсы көретіндер үшін заманауи мысықтар кафесі ашылған болатын. Онда далада қамқорсыз қалған марғаулар өмір сүреді. Бүгінде төрт аяқтылардың жағдайы қалай екен? Бірге тамашалайық. Күні кеше бұл марғаулар далада қамқорсыз қалған еді. Мұнда төрт аяқтылар үшін барлық жағдай жасалынған. Атап айтқанда мысықтарға күтім көрсетіліп, қажетті екпелері жасалынып, ауруларын емдейді. Мәселе мына кеш атты мысықты қыстың күні тауып алған. Оның жақ сүйегі сынған көрінеді. Қазір адамдарға көп шыға бермейді. Дегенмен де кафеге келушілердің сүйікті мысығына айналып үлгерген. Покалеченная, в общем-то. Мұндағы әр жануардың тағдыры әртүрлі. Біреулер сау күйінде келсе, енді біреулер жарақатпен келеді. Мен өз басым бүгінгі күнді мереке деп санаймаймын. Біз жануарларды әр уақытта да қорғауымыз керек. Бүгінгі күні мұнда 40 мысық өмір сүреді. Күн сайын кафеге жүздеген қоңыраулар мен хабарлама келіп түсетін көрінеді. Біреулер асырап алғысы келсе, басқалары керісінше тапсырады екен. Қазір оның әр қайсының паспорты бар. Сюда там огромное количество животных. Бізге тапсырғысы келетіндер болса, кезекке тұру керек, себебі орын шектеулі ғана. Басқалар асырап алғанда ғана жанасын қабылдаймыз. Осы уақыт ішінде бізден 70 мысықты асырап алды. Ең алғашқы мысық кафесі 1998 жылы Тайванда ашылған. Одан кейін Жапония халқы жұмыс уақытындағы түскі үзілісте қызметкерлерге релаксация ретінде ашты. Қазір мысық кафесінің саны дүние жүзінде әлдеқайда артып отыр. Қарағандыдағы кафе мамандары мысықтың пырылдаған дыбысы, мидың жұмысы және жүрек қан айналымын жақсартып, иммунитетті көтеруге себеп екенін айтады. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге осы, егерде қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.